Жоғалып қалдың ба? Басым. Айнасы не болды? Басым ауырып, температурам түсіп кетті. Иә, қатты ауырып. Не, мынандай не шығып кетті, аллергия. Аллергия. Мамаға шақырып келейінші. Мама, мама. Жаным. Ма, аяғынан температурасы кетті. Қойшы, барып көрейікші, не болды екен ол қызға, не болды екен ол қызға, а? Аллергия шығып Не кетті. жерінен не шығып кеткен деп не? Аллергия. Тағы басым ауырып жатыр. Денең жаман қатты қызып тұр ғой, Я қызым ау. тағы ішім, бүкіл денем. Кәне, температураңды Басым өлшейікші. мен ішім. Жаным менің, қызым менің, кәне, қолын көтер, кәне, жата ғой. Денең қатты қызып жатыр ғой. Мынау не деген аллергия мынау? Өте үлкен ғой мынау. Бүгін докторға соғу керек. Звондаймыз ба докторға? Я. 103-ті шақырамыз Жоқ, ба? мама, мен қорқам. Қорқасың ба, не? Жоқ, Укол қорқуға болмайды. салады. Енді мынау аллергияны кетірмесе, температураң Кім түспейді ғой. Кім салды? Кет. 40 температурасы. Мама, Звондаймыз ба? Мама. Телефонды алып келші, бар, жүгір. кім? Тез, 40 болып кеткен. Мама, мама, міне. Звондаймын ба енді? Я. 103-ке. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе? Иә, айта беріңіз, аты жөнін айтыңыз, немен ауырып жатыр? Қызымның температурасы қатты шығып жатыр еді. Иә, мына маңдайына прям қатты үлкен болып аллергия шыққан, температурасы 40 болып жатыр. Тездетіп келесіздер ма? Тез келмесеңіздер, болмайды. Сіздер келгенше мен су беріп қарай тұрамын. Аха, иә, 15-ші дом. Келе беріңіздер, жақсы. Қазір доктор келеді. Жата ғой, жаным, қазір су әкеліп беремін. Жарайды, жарайды, қазір. Қызым, мына су іше ғой. Сәл шамалыдан кейін температураң түсетін болады. Қазір доктор келгенше сәл шыдай тұр, иә? Доктор келген сияқты ғой. Жүр, көрейікші. Жүр, есікті ашшы. Кәдімгі есікті ашшы. Сәлеметсіз. Анау есіктерін. Сәлеметсіз бе, сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Осы басқаға доктор болып келсем, ана есіктерін алып таптап жатыр. Кән. Әй, тоқтап тұрыңыз. Е, қызды көрсетейін. Срочно вызов шақырдым ғой. Болды, болды, Шақыр, ана шақырып ал, не? Болды, болды, болды. Сен қуасың ба сен? Сөз бермейді екенсіз адамға. Артық сөйлеме. Кіріңіз, кіріңіз, келіңіз. Девочка моя, где у тебя болит? Где у тебя болит? Кән, аяғын тастап жібер. Аллергия. Жібер. Это из-за чего? Как раз маманы тыңдамай, кирешки мерешки жегеннен ғой мына. Қай уколымды қолдансам болады сондай ақымақ Түрі қыздар. біртүрлі екен ғой. Өтініш, сізден доктор, көрсетпей Мына салыңызшы. орыстан, орыс әйелін сатып алатын ба? Жоқ, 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 жоқ. Сапсары екен, иә, өзі Доктор, өзі өтініш, қап-қарасын. мен қызым уколдан қорқады. Сәл Қап қарасын, екі көрсетпей. баланы сапсары. Сәл Асырап алсын ба екеуін? Орыстан. Бұл укол салған. Злой доктор ма, не? Қойшы. Өтініш, сізден, доктор. Мынаны көрсетпей салыңызшы, мынаны, қызым жылайды. Ей, тәрпіштеніп отыр бар. Кән, қарашы. Мама? Міне. Мына кирешке білесің ба? Қойшы, кирешкеден шыққан ба? Кирешкеден шыққан ба? Ұрыспаңызшы, ұрыспасаңыз да. Кім ана қыз? Раяна, жаным. Емдейсің ба кирешке? Жаным, емделмесең болмайды. Ай, ауырттыңыз ғой, ауырттыңыз ғой, доктор. Мана сувенирға салып қой, сақтап қой. Мынаны ертең көрсетесің өзіне. Түсіндің ба? Мынау мусорға тастама. Жарайды, Кән, жарайды. қара. Көрсет маған. Қолын әкел. Не ол тәпіштер ба? Не ол тәпіштер? Тыныш, мешать етпеңдер. Не ол тәпіштік? Көрсет ана шекеңді. Мынаны қара, мамасы бекер. Аха. Ана ізді көрдің ба? Көрдім, Ізді. көрдім, аха. Осы із бар ғой. Бұған, бұны кету үшін укол салу керек. 2 күн сабаққа бармайды. Үйде, Справка. үйде. Бүйтіп отырсын, ешқайда шықпай. Жарайды, жарайды, жарайды. Айтсаңыз болды. Кән, көзіңді жұмшы. Жақсы ма екен, доктор, көзі? Жақсы ма екен? Нормально. Қасып қалған екен, иә? А, аузын көріңізші. Асырап алғансың сияқты. Жоқ, ей, өзімдікі ғой. Өзіңдікі? Ах, қоясыз. Мен қойыңызшы, мен енді. Мұрын шошқанікі сияқты екен. А деші. А десей. Тіліңді шығар, тіліңді Тіл шығар, шығар. тіліңді шығар. Ә, тіл. Уә! Не болды? Фу, жоқ, жоқ. Ангинасы қосып кетіп ма? Жоқ, енді аузын ашпасын. Тісін Неге? жумай ма қызыңыз? Тісін жуады. Тісі жап жасыл ғой. Енді аузын. Қойыңызшы, доктор. Той доктор әшеге болды ба? Істеме алмады ба? Інім, бар, сен шешеммен бірге маған су әкеліп бер, мақұл? Жүгір, жүгір, жүгір. Қазір, Ең қазір орыс сап-сары әкелеміз. бала. Тез, тез, салқын су әкел. Жарайды, жарайды. Қазір келемін, қызым, қазір, қазір. Жарайды, жарайды. Кісі жатты. Ал енді уколымды бастайын. Қолыңды әкел. Ей, бақыр сома. Не ал? Тәлпіштен әкеліп бер қолыңды. По-любому салу керек бұл уколды. Мен бағана айттым ғой ана басында. Эй, девочка моя. Вот это от этого покраснения невозможно уйти без укола. А не істейсің онда? Укол салам. Моя роднулька, тауып қалдың ба? Мына қандай? Ха-ха, мына қан жақсы екен, иә? Қан күшті алынып жатыр, мынаны қарашы. Как раз уақыт бұрын қорсап таққан келген. Мына қан жетеді. А, мен өз жұмысымды атқардым. Мынау шынайы доктор келмей тұрғанда мына үйден тайып тұрайын. Рахмет, моя роднулька девочка. Зато мына бетіндегі прыщикті алып бердім. Қайдағы аллергия, какой-то прыщикқа соншасы көріп жатыр. Ну ладно, хотя менде қан бар. Ана үйден тайып тұрайын. Шетелге бұны кетіп қалайын. Бай бай.